Aaron'un ölümü туралы айта кетсеңиз дейт. Сосын Aaron'un қасында жүрген ұлттық қауіпсіздік комитетінің бір сексоты құпия қызметкері. Секур, секретный сотрудник па, немене? Сексот деген сөз сол. Мен оны қазақша құпқыз деп алуды дұрыс көрдім. Құпия қызметкері. Осында бір бауырымыз құпқыз деп айтайық деп. Құпия қызметкері. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің құпия қызметкері. Секретный сотрудник. Сексот болса қазақшасы құпқыз. Сол құпқыз біреусі Серікжан мықты болса дәрі Ер жібермеді ма, Серікжан мықты болса емдемеді ма деп жазыпты. Оның барлығы Серікжанның анау майдан бері, одан августтың 22 күні 2021. Aaron Атабектің ісі жөнінде Вашингтонға барғалы жатырмын, осы тақырыпты көтеремін деген кез. Майдан Aaron туралы Италиядағы Ержан Тұрғынбайға сұхбат беріп, Aaron мәселесін көтерген кез. Осы кезден бастап менің сөйлеген қанша лексем бар. Aaron-ды өлтіріп жатыр дедім. Aaron'du öldürüp jatır. Öldürüp jatır degen bir yolda öldüre salmay. Akırın akırın ulap, kalıptan avaşalap, bölçük dep, miyin ulap, öldürüp jatır degen. Tipte Aaron'du Serikjan Bilashuluna karşı söyletu mümkün. Aaron'du Abilyazıpka karşı söyletu mümkün. Aaron'du Ержан Тұрғынбайға немесе шынайы белсенділерге karşı söyletu mümkün. Aaron'du Kazak'tan Abız Aksakalı Jasaral Kuanşalin'ge, Jarılkap Kalıbay'a karşı söyletu mümkün. Aaron'du onu korgamak niyetti bol, özünün Aaron'du korgamakşı bol. Bəlim märte joğarğı sottar arız jazıp osı taqırıptı toqtausız kötürgen Şınguat Bayjanıp Abız Aksakal ağamızğa qarşı söyletuwi mümkün degen leksiyamızdı aittı. Sebebi Aaron'un aynalasın jasırar joq Ulttık Kaupsızlık Komitetinin kupiya kızmetkerleri jaulap alğan. Endi en sumdığı birinci Aaron'a advokat sunuldu ma? Sunuldu. Bizden advokat da almadı, Şınguat Bayjanıp jol atmadı. Ekincisi, Aaron'du üstünün apelletsiyağa berip, Aaron'un den sağlığına baylanıştı, onu şetelge şıgıp, emdeuge ruhsat beru turalı arız berdiñder ma dedik. Bizde mine Şvetsiyadağı Botagöz İsa hanım kurgan, Kazak'tın, orıs tildi, Kazak tildi jurnalistten kuralgan intelligenziyalar bar, WhatsApp gruppada audiomuz tur. Birisi advokatımız bar dit, birisi advokatımız jok dit, birisi arız berdik dit, birisi arız bermedik dit. Audiolar tur, WhatsApp gruppada tur. Eki. Üçüncüsü, Aaron'du eşkaşan apelletsiyaga berip, şetel demdetuge ruksat alayık degen turalı is kozgalgan jok. Üç. Törtüncüsü, endişe Aaron'ga jol atpasaŋdar. Onda leksiya tarat. Aaron'nun eger jogarda atalgan adamdarga, Serikjan Bilashuluna, Abilyazıpka, Jasaral Kuanşalıge, Jarılkap Kalıbayga, tipte o kişinin isimini köpten kötürüp jürgen Şınguat Bayjanıpka karşı söyletuw mümkün. Ondai jagdayda onun miyin ulaytın ukol dariler arkılı Aaron esin bilmegen jagdayda söytip söyletken bolu mümkün degen aldın ala vaksinamızdı da urduk. Däl sol kezde Aaron'nun aydaladagı özün türmege kamauga eş katısı jok. Aydalada özü bälendirip türmede oturgan Abilyazıpka karşı Aaron жазды деген өтірік мақала жарияланады. Сонда Aaron'ды қорғылған, құртқан, Aaron'ның өмірін, 15 жыл өмірін түрмеде өткізген Әбілязов па, Нұрғауын ба? Aaron туралы май айында италиялық Ержан Тұрғынбайға сұхбат беріп, Aaron тақырыбын көтерген Серікжаннан Aaron'ға не зиян келді? Ең сұмдығы. Мен айттым, Aaron'ның медициналық анализдер, қаны құрамы қойылуы, қанның жабысқақтығы, қан тамырының қаттылығы, қанның ағысы, жүректің соғысы, тамырдың қағысы, тағы басқа қанның құрамындағы ферменттер, тағы басқалар, соның бүкіл құрамы, темірі, сирек элементтер, анау мынау, бүкіл биологиялық медициналық тексеріс нәтижелерін бізге жіберіңіздер, біз аударып, ең мықты кәсіби маманға аудартқызып, Американың ең мықты маманымен онлайн консультант жасатайық дедік. Міне жаңа шетел анау мынау айтпақшы, осы онлайн консультация, онлайн кеңес, интернет арқылы кеңес жүргізбек керек жол атпа. Сонда Aaron'ның қанының құрамында не бар екені, Aaron'ның темірі көп па, кальцийі азайды ма, фосфоры көбейді ма, қаны қою ма, жабысқақ па, қанның ағыс жылдамдығы қалай, жүректің ағысы қалай, тамырдың соғысы қалай, ферменттер қалай, сол туралы биологиялық медициналық ақпараттар кәдімгі медициналық тексерулерді бізге бермейтіндей ол қаншалықты мемлекеттік құпиялық. Демек
Aronды кетер кеткенче улап өлтүрдү. Жана Арон мен бизди бир мәрте онлайн сөйлөштүрмөй койду. Туган кызым мен кезиктирмей койду. Биз мен бир онлайн сөйлөшүп, биз эң жарайт, саясаты курусун, саясаты курусун болду. Американын эң мыкты маманын биз дайындадык го. Сону мен сөйлөштүрүп, Аронун бүкүл жагдайын көрсөтүп, кагазын агылшын чаударып, ана киси көрүп, Аронга казыр кезде мынандай дары колдондор, мынандай дары эм колдонсоңдор, мынандай жагдайда мына органына зыян болуп кетет. Алдымен тартип боюнча мынандай дары колдонуп, одан мына орган дурусталган соң ана агзасына зыян болмайт, мынандай дары пайдалан деп кеңеш беретин эди го. Жолатпады. Сонун өзүн болгузмай койду. Демек бул жерде Арон түрмөдөн чыккан жок, Арон түрмөдө өлдү. Бар болганы түрмөнүн орнуна ауысты. Бар болганы Арон отурган 15 жыл мурунку отурган түрмөсүндө форма кийген улуттук коопсуздук комитетинин түрмө кызматкерлери болсо, бар болганы энди улуттук коопсуздук комитетинин форма кийбейтин кызматкерлери Аронду мурунку түрмөсүнүн кеңдөө түрмөдө устап отурду. Болду бар болган соң. Ал нуразаттык Арон мен барды сухбаттасты. Нуразаттыктын өзү Арондон шетелде эмделесиң ба, анау мынау онлайн консультация тууралуу ондай бир адам түшүнөтүн сурак коймайт. Себеби нуразаттыктын өзү КМБ коюп берген КМБнын фильтринен өткөн сурактарды гана койду. Мине. Ягъни Арон казактын Арону түрмөдө өлдү. Түрмөдө өлдү. Onu sizler Aron bostanlıkka çıktı deyip aytpağınızdır. Aron men bizde online konsultasyaga Amerika'nın medigi men Amerika'nın en mıkty mamanı men online kenges beruudun özüne keziktirmegenden keyin Aron'du türmödö deyip aytpaska ne şara? Mene ne ziyan Aron takırıbın Amerika'da kötürgenim mi ma? Aron tural ano may kezinen mesele kozgağanım ama? Mene ne ziyan edi Aron'a? Ömrümde Aron'du körgön joktum. Mine körmey kettim. Endi Serikjan mıkty bolsa aytpay ma? Onun barlığı karapayım Serikjan'ın bükül leksiyalarını tıңdamagan Aron'du öltürüp jatır dep dabıl kaktım. Aron'nun abroyun jığı üşin Nurgalın'ga ömrü tüzesin bükpey, keşirim suramay. Senin pensiyan da gerek jok, azattığın da gerek jok. Men kisi öltürgön jokpın, men aktaysın dep bügülmey ketken Kaysar Kazak sol Aron'du äddeyge sol Nurgaun'nun jawlarına karşı söyletip Aron'du sol Nurgaun'nun jaldamal itlerinin kategoriyasına tüsürüp koygısı geldi. Yani Nurgaun'nun şeteldeki ataktı jawlarına karşı Aron'du söyledi de kistip şimdende Aron onu söylemeyi koygan. Aron jazdı deyip mesele Aron jazgan jok oğanı şıkkın kuayemez. Сөйтип Аронду кадимги Нургаунның Нур қалам кеш, Нур жазушы, Нур ақындары, Нур журналистерінің категориясына түсіріп қойғысы келді. Ол мақсаттарына жете алмай қалды. Арон Қайсар сол 1000 дәрі беріп, 1000 укол беріп, миын улап, міне сөйтип авашаласа да бір ауыз сөзін айтпай кетті. Мынандай дәрілер бар, адамның есінен адастырады. Сол адастырғаннан кейін адамның құлағына күні-түні кәдімгі дыбыс сұрайтқыш пен дыбысты қояды. Мысалы, мен Нургаунның кешірім сұраймын деген сияқты. Қайталай береді. Сонда адамның миы жаңа кәдімгі 3-4 жастағы сәби баланың миындай болып кетеді дейді. Кәдімгі 3-4 жастағы сәби баланың миында. Оң қолын қайсы десе білмейді, аузын қайсы десе. Сол кезде жаңа ана үлкен дыбыс зораткішпен құлағына күні-түні қайталатқан сөзді ол автоматты жаттап алып қайталайды дейді. Ол эксперименттен өткен, дәлелденген зат екен. Сөйтіп жаңа Аронды әбден улап сол өлгөлі жатқан Аронды Нұрғауыннан кешірім сұратқысы келген болуы мүмкін. Тіпті сұратып та қойған болуы мүмкін. Бар болған ол видеоны кейін бір кездейсоқ жағдайда біреу жариялауы мүмкін. Ал бұның барлығына мен халыққа алдын ала міне тағы да ескертем. Бұның барлығы медициналық арамза сұрқия тәсілдері арқылы істеледі. Мен сіздерге айтайын, қазіргі медицинаның мынау адамның миын жүйкесін зерттейтін медицинаның дамығандығы соншалық адамды құтыртатын укол салады, құтыртатын дәрі ішкізеді. Ол тіпті жабай шошқа мегежімен кәдімгі қолда бағылған шошқаның ұрғашысыменен төсектес болғанын да білмей қалатын деңгейде адамды құтыртатын укол дәрілері бар. Бар. Ол да мынау қылмыстық топтар, мынау шпиондық әлемдегілер қолданады. Кәдімгі сапсау еркекке осында кез келгеніңе. Себебі сен әлсізсің. Укол дан бирди салат. Эсиңден айырмасын, кутурасың, жаңа
Шошқа қораға кіргізіп жібереді, жаңағы жуан шошқа мегежін саған сұлу әйел боп көрінеді. Ол сенің кінәң емес, ана дәрінің құдірет ол. Сенің миың бірақ іштеңе көзің көрінбейді. Көзің көрмеу мүмкін, көзің жұмулы жүр. Бітті. Сен жаңағы мегежінді аймалап, жаңағы шошқаны аймалап, сонымен төсектес боласың. Міне. Осындай дәрілер бар. Адамның миын улайтын дәрілер бар. Deep learning дейтін IT технология бар. Кез келген адамның сөзін, кез келген адамның сөзін тура соның копиясын алып, соны айтқызған қылып, аудиосын 99.99% ұқсатып шығатын deep learning дейтін бар. Кез келген адамның бетін, мимикасы мынан жасайды, мысалы, мынан жасайды. Менің мысалы, мына қасым, менің екі бетім кеңдеу, екі бетім шыңқы, бетім жалпақ мысалы, соны жасайды. Тура менің бетім сияқты бетті киеді. Жаңағы мынаның бәрінде ана автоматты менің видеоларыма еліктейді, компьютермен еліктейді. Сөйтеді де мен сияқты сөйлейді, қолын көтеріп сөйлейді. Компьютер автомат жасап, менің бүкіл мимикам ұзаса бір 1000-2000 түрлі. Жаңағы ашуланған кезім, шабыттанған кезім, қуанған кезім, жаңағы бір рухты бір нәрсені айтқан кезім, жаңағы мұңайған кезім, торыққан кезім, бәрі мимикамды алады да, жаңағы компьютер тошқылар бекітілген екінші адамның бетіне қойып жібереді, сосын ол отырып атты сөйлеген. Ол кәдімгі отыр, бетінде қазір бұжыр-бұжыр-бұжыр нүкте-нүкте ана маск. Ол бірақ сөйлеген кезде компьютерде мен болып шығады. Дауысы да мен, түрі де мен болып шығады. Енді сіздер соны ойлаңыздар. Сөйтіп бәрін істеп жатыр қазір. IT технология. Қазіргі соттағы видео куәгерлік мәселесі алдағы уақытта қайта қаралуы мүмкін. Еуропа мен Америкада. Себебі бұрын адамдардан видео куәгерлік алып, соны 100% мойындайтын. Ендігіде видео куәгерліктің өзі сол адамның тірі өзі келетін қал болуы мүмкін. Енді бара-бара мынау бет технология мысалы. Мысалы, Рахат Әлиевті өлді дейсіңдер, өлмеген болуы мүмкін. Ол біреудің бетін операция жасап, бөлек паспортпен, документпен жүрген болуы мүмкін мысалы. Тору енді образдап айтқанда. Сондықтан адамдарды тек қана бармағызымен, көзімен ғана айыратын бір заман келеді. Онсыз сен копиясың ба, сен Серікжанның копиясысың ба, сен Аронның копиясысың ба деп отыруы мүмкін. Сондықтан бұл Арон қазақ тарихында сынбаған екі қазақ бар. Бірі Қытайдың түрмесінде 40 жыл отырған. Қара Қытайдың түрмесінде де, Қызыл Қытайдың түрмесінде 40 жыл отырған сынбай кеткен Қажығұмар Шабдан деген жазушы болған. Қажығұмар Шабдан менің туысым. Екіншісі сынбай кеткен қазақ осы Арон. Менің тағы бір туысым болған. Ол да сол Қытай компартиясымен алысып, шегара бұзып, менің туған жерімнен шегара бұзып қашып өткен. Айтан Нүсіпхан деген кісі болған. Мұхтар Әуезовтің ұлы атақты қазақтың осы күнгі абызы Мұрат Әуезов ағамыздың мен тұтқынға түскен кезде сөйлеген сұхбаты бар. Сонда Серікжан Біләшұлы сол Айтан Нүсіпханның жерлесі, туысы, сол Айтан Нүсіпханның өзіндей деп тұрып баға бергені бар. Мұрат Әуезов ағамыздың. Ол кісіге жаратушы разы болсын. Оспан батырдың ізін жалғаушы, ісін жалғаушы, ізін басқан деп тұрып, Оспан батырға теңеген сөздерін естігенде, сол ұйғамақты отырып, еңіреп тұрып жылағанбыз. Сол сынбаған адамдар бар, империяларға сынбай кететін адамдар бар. Міне сол адамдар. Міне Қытай империясын, Қызыл империяны көріп, нұрғауындық жүйені сындап өткен Жағда Бабалық деген адамымыз бар. Бұл кісі де менің туысым. Осындай адамдар бар. Оспан батыр бар. Өле өлгенше шахит болып, қасқайып тұрып кетті. Осындай адамдар. Арон солардың сапында. Ал енді Аронды, ол біз бәрін істедік қой. Біз ең соңында біз Жапонияның дәрісін жібердік қой. Мынау бүйрек әлсіреді, мынау әсіресе бауыр әлсірегенде Жапонияның сол бауырды қуаттандыратын. Бүйректі адам мына қатты соғыста қансырап, қан көп кетіп, енді қан құяйын десе де шама келмегенде адамды күшейтетін Жапонның сұмдық қымбат дәрілері бар. Соны да алып жібердік қой, жолатпай қойдық қой. Біздің дәрігерімізді жолатпай қойдық қой. Сенің дәрігерің Жапон емес екен дейді. Жапонның дәрісі бар, қазақ дәрігер. Оларға сонда Жапон дәрігер керек екен. Жолатпай қойды. Қысқасы,
Aaron'du Serikjan'dan alıp kaşıp, Serikjan'a yol atpay, Serikjan jiberken kolunda Japonya'nın en kımbat ana abden kurgan bawır men büyrüktü jasartatın, ölgün, ölgülü jatkan kletkalardı tiriltetin, sonday en hikmet, en soñkı teknologiyada sol därileri bar, sol därilerdiñ özü. Ärine ajalga hiç kim karşı tura almaydı. Bu jerde tağı bir Nurmolda çıkıp mağan çayğa toqıp ketpesin çaytayın. Аж он брат Аронның өлетмиш кем белмейди го. Біз гайпты білмейміз. Біз тек максимал күресушіміз. О бір өлген жасса болды, ажалды тосалмайды деп емдеме керек па? Ана Нұрмолданларға айтам. Бір өлген жатыр екен, қанағын жатыр екен, болды енді ажалды ешкім тосалмайды деп қой. Онда ана қаны буы жасанды жолмен тыныс алдырып, оттек беріп, дәрі беріп емдеме керек біз ба? Ya ajaldı tosalmaymız. Bırak ajaldın kaşan geletin sen de bilmeysin koy Nurmolda. Yazdım etimin aslında. Ajalga karşı duralmaysın. Ajaldan kutkarıp kalar mı edin? Mesel ajaldın kaşan geletin Kuday'dan basit hiç kim bilmeydi. Ajal periştesi gana biledi. Al. Biz sol ajal kelginçe maksimal hareketin jasadık. Hareketi bizde neticesi Kuday'dan. Orası da etkiledi o. Çelabek pretpalagayt, boğ raspalagayt deydi o. Man propose, God suppose, or, yok, man suppose, God propose diye bağlıçınlar aytan. Kıtaylar aytan. Moşı zayrın, çınşı zayken deydi. Moşı, isti josparlau adamdan deydi. Moşı zayrın, çınşı zayken, isti boldurun Kudaydan deydi. Kıtaydın özü deydi aytan. Hareketi pendeden, neticesi Kudaydan deyip Müslüman aytan. Al ne? Kaysız zaman? Al. 77'e de gör tabın atın. O surğun Fransızdın ətirinden artık görüdün. Tırnaq şaşındaki onun orıs kalpının sözü var. Çelebek pret belege et, bök res belege et deyme. Sönde bir söz var. Orışa jaksı bilmeyim. Orışa bilmeyim. Orışa kusap bir dımıstap görüm. Çelebek pret belege et, bök res belege et. En tuksadın mı? Mine. Al ne deysin? Biz tırsayık dedik. Biz hareketin jasadık. Bu çolak bat. Al Aron turalı ayt desin. Aron türmede öldü dediler. Aron bostandıkka çıkkan yok. Aron bostandıkka çıktı degen postlarını kaytadan bölüsüp üstüne tüsündürme yazınlar. Aron türmede öldü. Bar bolganı Aron'nun keyingi türmesi burunku türmesinden keңдеу болды. Aron'nun burunku türmesinde Ulttık Kavsızlık Komitetinin nurgaundık kızmetkerleri, forma giygen kızmetkerleri boldı. Al keyingi türmesinde forma giymegen kızmetkerleri boldı. Boldı, başka ayırması yok. Biz tıpta Amerika'nın mamandarımen söylese bastağımız. Bırak jariyalağan yok. Sebep biz jariyalasak bir de bir Amerika'a viza vermeye koyatını belgeli. Eğer biz vizanızdı, yolunuzdı, barlık karajatınızdı kötürsük, Kazakistan'a barıp kezdesesiz bu. Biz adamlarımızben söylestik. Aron'a biz jibergen adamdı kezdesiz. Yok. Bizden Amerika'nın dərigeri tügülü, Kazak dərigerinin özünü yol atpay koydu. Yani Aron'un kadimge medicinal tekseru neticelerin bizge vermeye koydu. O tike gezip durduk onu online su. Ey yemin kabuldamasan da var. Kenes alsan işi dedik o. Yok. Bugün leksiyamda dur. Al Aron turalı aytatınımız olsa. Tağı ne aytasızlar? Tağı. Yazınlar aslında. Haram nesiye turalı aytınızlar. Nurmoldalar Nurmoldalardan eşkaysı Kazakistan halkının basındağı en ağır sumduk dert bolgan jer alemde jok. Bükül Europa Amerika'da jok. Tek Sovet Odağı, Resey'de jene Kazakistan'da bar sumduk ösüm. 12, 17, 22, 25, 50%, 100%, 200% tük ösüm. Bu tek kılmıs alemindegi narka biznesinde, karu jarak biznesinde, organ biznesinde kılmıs әлемінде жезөкшөлөр бизнесинде болатын кара колдук сипаттагы бизнестерде гана болатын өсүмдү Казакстандын Улттук банкы, Казакстандын экинчи деңгээлли банктери калыпка берип отур. 1 миллион теңге алып 2 миллион теңге кайтарсаң 100%тик өсүм. 1 миллион теңге алып 3 миллион теңге кайтарсаң 200%тик өсүм деген сөз. Жана Казакстандын Ресейдин өсүм жүйөсү әлемде жок өсүм жүйөсү. Әлемде sen ösümün tölep oturgan kezde negizgi salgan salımdan akşan azaytıp oturat. Kazakistan'da ösüm birinci kezdegi alğan akşanın ösümü soñgu tiyiniñdi qaytarganca jüredi.
Bunda ösümdük cüye, Russian interest cüyesi, Orstu ösüm cüyesi, Cerelem'de tek kılmıs eleminde var, yani Kazakistan'ın zanlı hükümetinde var. Al ösümünün şarikattağı hükümü haram. Kez gelgen, aşamayın cuğandan baskandı bilmeydin, en sorlu degen imamdan sonra ösüm haram badı. Şarikatta haram dedi. Bırak solar meşitte kalay dəret alıdı yürütüydü 30 yıl. Kalay sadaka veriyordu yürütüydü 30 yıl. Kalay pıtır veriyordu yürütüydü 30 yıl. Başşıga bağın deyip 30 yıl ügüt nesikat aytadı. Başşıga bağın deyip ol tural Bəlenbayımın ötürk kadisleri var. Başşıga bağın deydi. Al koğamızda bükül kalkımızda kınaday kırıp ösbeyip oturgan, ösürmeyi oturgan, genotsid kuşuratıp oturgan, bükül kılmıs, bükül joqşuluk, bükül tarıhçılık, sodan tuatın barlık kılmıs, bükül jezükşölükke sebep bölüp oturgan, osu ösüm turalı bir nur imam, bir nur molda, bir ağız söz aytpay ketti osu waqtka deyin. Al ösümnün haramdığı, sumduk, ol özünün tuğan şeşesimen zina jasağından da arman haram. Ösüm turalı İslam əleminde mülde, no, ımıra joq. Жоқ, ымыра жоқ, бітті, өсім харам. Ал бірақ біздің басшыға бағын дейтін. Бір көзіңді ойып алса, шүкір де, екінші көзің бар дейтін. Біздің нұр имамдар мен нұр молдалар бұндай уағызды айтпайды. Олар тек басшыға бағын дейді, шексіз құлшылық жаса дейді. Қолдан мынау шексіз әлемнің шексіз құдірет иесі бір құдайға емес, ана қолдан жасалған нұр құдайға табын дейді. Сондықтан олар өсімнің харамдығы туралы айтпайды. Яғни bizden Kazakistan'daki dinin özü burmalangan, kalpka jetkizilüge tiyisti, kalpka akbaratlar jetpeydi, dini nerseler jetpeydi, olardın özü din emes sayasi partiyalı sipat algan, anaosu bir sekta, bir partiya, mınaosu bir sekta, bir partiya, nurgaun, ol sektalarda, ol jağı sektantlar birin-birine şayka birinin kolmen, birisin sotta birinin kolmen, ekincisin çıkıp, biriusun az mansap ber, biriun mına meşitki imam kıl, ekincisin ana meşitki imam kıl, birmen birin jelide, birin bir jamandatıp koyup, nurgaun özünün biyliktik balansını saktap otur. Kazakistan'da taza şınayı tek sayasat benen katısı jok, din jok, bär nurgaunnyň kulu, nurgaunnyň ügütçüsü. Olar külli älemniň jalgyzgana jaratuşu, şeksiz kudret iyesi bir kudayga tabınuşlar emes. Olar nur kudayga tabınuşlar. Olardın kudayı nur kuday, olardın dini nurgaunnyň dini. Olar erteň ahirette pergaunmen birge bolatındar. Tağı kandai surak bar?